Қайырлы күн, достар! Сіздермен Ақбота. Бүгін үй жағдайында шаш папалау пісіретін боламыз. Менмен бірге болыңыздар. Етімізді турап аламыз, оны жақсылап жуып, қазанға салып, үстіне 100 миллидай су құйып, астын басып, тұз салып, қақпағын жауып қоямыз. Етіміз жартылай піскенше, біз күрішімізді дайындаймыз. Күрішімізді үстіне су құйып қоямыз, ол жібіп тұрғанша. Енді біз сәбізімізді турайтын боламыз. Сәбізімізді ұзын шағып турап аламыз. Одан соң пиязымызды тураймыз. Одан соң сарымсағымызды турап, даярлап қоямыз. Және палау басқанда жаңағы суға салып қойған күрішімізді езбей, жақсылап салқын суға крахмалы кеткенше, әбден су ағарғанша жуып алатын боламыз. Қазандағы етіміздің суы тартылған соң үстіне пиязымызды салып, сарғайғанша жақсылап қуырып аламыз. Оның үстіне сарымсағымызды салып, тағы да қуырып аламыз. Сәбізімізді салып, оны да жақсылап қуырып аламыз. Одан соң суымызды құйып, тұзымызды салып, приправа для плова дегеннен жарты қасық, кішкентай қасықпен салдым. Салып, оны да жақсылап біраз қайнатып аламыз. Одан соң үстіне күрішімізді саламыз. Күріш су осындай деңгейде болу керек. Қасықпен мен басып шығамын үстінен палаудың. Міне, от менде осындай көлемде 10 минут пісіріп алдым күрішімізді. Одан соң қақпағын ашып, пышақтың ұстайтын жағымен осылай тесіп шығамын. Күріш қақпағын қазанның тағы жауып, 15 минутқа қойып қойдым. Біздің шаш папалауымыз даяр болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерге ұнаса каналға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер.